Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, қауіп біршама сейілді. Тасыған өзендердің деңгейі төмендет. Бізде бүкіл облыстағы өзендерде таңғы сағат 3-тен бастап өзендердің деңгейінің түсуі байқалып келе жатыр. Тағы айтатын нәрсе, біздің облыстағы су тасудың ең шырқау деңгейі, то есть пик половодья, 15-16 сәуірде өтті. Енді бұдан бұлай судың деңгейі төмендей бастайтын болады. Алайда ірі үш су қоймасынан даладан келіп жатқан су тоқтамай тұр. Ақтөбе, Қарғалы, Сазды су қоймаларына жиналған қар сулары өзендерге әлі құйылып жатыр. Қазір Ақтөбе су қоймасынан секундына 540 текше метр, Сазды су қоймасынан секундына 20 текше метр су жіберіліп тұр. Ал Қарғалы су қоймасында 4% қор бар, қазір 96% толық. Өздеріңіз білесіздер, кешеден бастап, кешегі сағат 11-ден бастап 200 текше метр секундына жіберілген, қазір оны тағы да 200-ге қосып отырмыз. Неге? Себебі қазіргі таңда бізде барлық өзендерде судың көлемінің түсуі байқалады, және бұл жерде түсініксіз болмас үшін ол Қарғалы су қоймасынан тасталынған 400 текше метр су қалаға 2 тәуліктен кейін келеді. Ол 2 тәуліктің ішінде мына жақтағы Ақтөбе су қоймасына келіп жатқан судың көлемі азаяды, Ақтөбе су қоймасындағы шандорды біз 2 тәуліктің ішінде жаба бастаймыз. Сонда есеппен істеліп отырған нәрсе, ол өзі салынған кезде сондай проекті бойынша сондай өзі қарастырылған, бұл жерде ешқандай қауіптенетін нәрсе жоқ. Бауыржан Сыздықовтың айтуынша, су тасқына біріншіден 30-31 наурызда жауған қалың қар себеп, екіншіден 10 сәуірге дейін қозғалмаған өзен беттеріндегі мұз бен даладағы қар күннің күрт жылуынан тез еріген. Оған қоса су қоймалары маңында тоң әлі жібімеген, қалыңдығы 11-21 сантиметрге дейін жетеді. Ал 15 сәуірден бастап аймақта бау-бақша жымдарындағы 600-ге жоқ үй мен ауланы су басты, 5 үй құлап қалған, 1174 адам қауіпсіз жерге көшірілді, 69 адам құтқарылды. Өткен тәулікте 873 адам эвакуацияланып, 73 оның ішінде балдар құтқарылды, эвакуация жасалынды. Бүгінгі таңда садоводческий коллективтерден бау-бақша ұйымдарынан шығарылған адамдарды уақытша орналастыру мақсатында 7 адамдарды қабылдау пункті жайылған, оларын негізінде мектептердің базасында. Облыс бойынша жағдай қалыпты, тек Әйтеке-би аудандағы Құмғыдық ауылына баратын тас жолды су шайған. Тек қана Әйтеке-би ауданында Құмғыдық поселкесіне баратын жол, ол жолда әшейін тас жол, былай айтқанда ол асфальт жол емес, грейдерная дорога, сол жерден су асып аққан, ол жерде 10 метрдей жерді су шайған жері бар, бірақ ол жерде сол жердегі жергілікті атқарушы органдармен жұмыс жасалынып жатыр. Елді мекенге қазіргі таңда жол бар. Қазір облыстық төтенше жағдайлар департаментінде арнайы штаб жұмыс істеп тұр. Төтенше жағдайлар қызметімен қатар жол, азық-түлікпен қамтамасыз ету бөлімдерінің мамандары да бар. Олар күндіз-түні 54-66-24, 55-31-12, 56-29-62 телефондар арқылы тұрғындардың су тасқынына қатысты барлық сауалдарына жауап беріп отыр. Әсел Салимова, Сергей Калашников. Тәулік.